أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك قال قل آمنت بالله فاستقم سفيان بن عبد الله الله رضي الله عنه قال سيدنا بلاي ديد من پیغمبر صلى الله عليه وسلم айттым هو Алланың елшісі маған ислам жайында бір сөз айтыңыз мен ол сөзді сізден кейін ешкімнен сұрамайтындай деді сонда پیغمبر صلى الله عليه وسلم айтты дейді Аллаға иман келтірдім деп айтып кейін турашыл бол деп айтты дейді Дінде турашыл болу дегенде ғұламаларымыз айтады, дінде барлық іс-әрекетінде ықыласты болу. Және де Алла Тағала әмір еткен нәрселерде табандылық таныту дейді. Сол үшін әрқашанда Алла Субханаһу ва Тағаладан осы туралықты сұрайық иншалла. Алла Тағала баршамызға естіген білген нәрсемізге амалат етін, ізгі салихалы құлдарынан етсін иншалла.